Таразда өтіп жатқан Еуразия барысында қазақстандық команда жартылай финалға шықты. Бозгілемге бірінші болып шыққан қазақ спортшылары бірінші айналымда, Қытай елінің балуандарын екінші айналымда тәжікстандық команданы айқын басымдықпен жеңді. Екі кезеңде де есеп 5-0. Еуразия барысы атану үшін әлемнің 12 елінен 60 балуан бақ сынап жатыр. Жарыс кешке дейін жалғасады. Айта кету керек, балуан Шолақтың туғанына 150 жыл толуына арналған екінші халықаралық турнир алдында атақты спортшы ескерткішінің ашылу салтанаты болып өтті. Жиынға ақсақалдар, жергілікті тұрғындар, жас спортшылар және батыр балуанның немересі арнайы шақырылды. Дәл осы жиында кеше ғана ауыр атлетикадан әлем чемпионы атанған жамбылдық Жасұлан Қадырбаевты жерлестері құттықтады. Өткен жылы 8 команды болған, бұл біздің Европадан 6 команды, Азиядан 6 команды, 12 команды келіп жатыр. Енді бұл келген командалар сайдың тасындай, барлығында мен жеңіске жетем деп келіп жатыр. Құраман команды өздерің ауылда дайындалды, сондықтан біз 10 күн жиналдық. Енді бұлай командамыздың дайындық жаман емес сияқты, енді кілем көрсетіп жатыр.